UC-дің қазіргі сарбазы Данавай өзі сол жерде қол қойды. Орнығы вақта келсең, бір бойың бар сенің. UC-де сен алғашқы қазақ ретінде тарихта қалдың ба? Бізде ондай жағдай болмады. Қазақи бәріне төбелесе бердік. Кештің жекпе-жектерінің бірі дейсің. Оның ішінде 3 адам ғана сол күні болды салды. Соның ішінде мен кіріп кеттім. Сонда бір жылдың ішінде 3 бой өткіздім UFC-де. Мен UFC-де бір жылдың ішінде 3 бой өткіздім. Шыға берген мәнсіз емес қой. UFC-ге шығу оңай. Арға жүру қиын да. Көп дайындыққа көңіл бөлмейміз. Қонақ жайымыз бар. Көп жерде қонақта болып қаламыз. Сол жай айтқаным бізге UFC-де қателік сол енді. Дәмері шықты, келіп алды да жүр. Россияда жүр, Қазақстанда. Жақын арада қазақ жігіті қытайлық UFC-ге контрактқа қол қойды деп естіп отырмыз. Ол жігіт енді кішкентайынан өзіміздің алдымызда өсті. Бұл кезде мен 35 жекпе-жек өткіздім, біреуінде де отырмай тұрдым. Көзіме жас келді. Спортшы саясаткер бола алмайды. Ойда менше. Ол түбі жаман атып кетесің. Ассалам алейкум, аралас жекпе-жек YouTube арнасының көрермендері. Сіздермен бүгін автосұхбаттың жаңа қонағы Жұмабек Тұрсын. WBK бойынша әлем чемпионы, UFC-дің қазіргі сарбазы. Ассалам алейкум, қош келдің бауырым. Ассалам. Соңғы кездері көрінбей кеттің. Қайда жүрсің, қайда дайындалып жатсың? Не жаңалықтар бар? Сол туралы айта кетсең. Соңғы кездері сол жаттығумен болып отырмыз. Карантин деген бәле пайда болып тұр. Сол карантин болды, карантин басында біз далада дайындық істеп жүрдік. Залдар ашылып жатыр енді бастап. Бәрі жақсы болды. Жасыл аймаққа айналды еліміз. Енді бәрі залдар енді жұмысқа кірісіп жатыр. Өзіміз де істеп жатырмыз. Жандосовада ана сарбаз деген зал бар. Сол залда дайындық істеп жатырмын. Аптасына үш рет қаладағы штанга залдарда жүреміз. Ақырын-ақырын жаттығу істеп жатырмыз, қайта өнер көрсетсек деп. Демек сен мансабыңды әлі аяқтаған жоқсың, әлі жекпе-жекке шығасың. Е, бұйырса бәрі айтып жатыр, енді қойдың ба осымен, тоқтадың ба, шықпайсың ба деген сияқты әңгімелер жатыр. Біз жаспыз ғой, шығамыз деп жатыр. Бізден үлкендерде шығып жатыр. 40-қа келгендер UFC-де бой салып отыр, оған ғана біз 33 жас деген жас қой әлі. Бұйырса әлі бір 2 жыл төбелесетін шығармыз, одан ары кете беретін шығармыз, жақсы болса. Мен білуімше әлі сен UFC-де 4 бойға контракт отырдың, соның біреуі қалды ғой. Е, UFC-де оны қашан жоспарлап отырсың? UFC-де де 4 бой болғанда 3 бойын өттік те, соңғы бойын өзіміз контракт үзіп кеттік. Өйткені соңғы бір бойға шығайық деп едік, оған дайындық жағынан болсын дұрыс болмады біраз. Өйткені бізде дұрыс дайындық болмаса UFC-де үміт жоқ. Сондықтан мен ол UFC-де Данавайдпен сөйлестік, келіссөз менеджерім сөйлесіп бір бойды кейінгіге қалдырды. Данавай өзі сол жерде қол қойды. Орнығы вақта келсең, бір бойың бар сенің. Бірақ ол үшін мен әлі жақсы бір үйредегі деңгейге шығып қайта ұсыныс қылатын ойым бар. Көптеген UFC-дегі спортсмендер сөйтті, өздері қайтып кетті, басқа бойлардан қайта чемпионатқа шығып, қайтадан UFC-ге кірді де қайта орын жалғап кетті. Тура солар сияқты істегім бар. Қай уақыттарға келеді? Бұйырса 1-2 жылда формаға келіп қаламын. Кеш болып кетпеймін? Кеш болмайды, біз әлі жаспыз ғой. Өйткені постоянно біз дайындықтамыз. Жарыста бір жыл болды, мен тоқтағалы аралық. Ол тоқтағандағы себеп мен өзімде тіземді немене алдым. Травма болды. Сол бір жыл ішінде қалыпқа келді, қазір жақсы. Енді қайта ары қарай бастаймын деп отырмын. UFC-де сен алғашқы қазақ ретінде тарихта қалдың ғой. Алдындағы үш жекпе-жекте жеңілдің. Сол жерлерде не жетпеді саған? Енді UFC-ге мен 2013 талдандым. Талдаған арада біраз дау болды. Өйткені Азия Легон деген үлкен жарыс болды. Азияның пойызын алып тұрдым. Ол постоянно Макауда өтетін. Сонымен олармен арамызда біраз тоқтам қате қағаз жүзіне қате қол қойып алған жайттар болды. Өмірлік деп қойып тастағанбыз ол кезде. Содан 2013 UFC-ге кіретін адам 2014 бірақ қойға шықтық. Бір жыл арада сот болды осы. Спортымда өзі қағаз жүзі болады. Сол жағынан контрей жағынан бір жыл соттастым. Сол соттан жеңіп шықтық. Сонан мен барып UFC-ге қабылдандым. 2014 3-ші мартта ғой. Сол кезден бастап UFC-ге шығып кеттік қойға. Бірінші бойды аралық өте қысқа болып қалды.
Биринчи UFC бир Макауда болду. Ол кезде Филиппиндик Марк дегенден чыктым. Ол кезде мен дайындыгым арен 20 күн болду. Пхукет топ тимде Тайландта дайындалдым. Тек 20 күн дайындалып бойго чыгып кеттим UFC-ге. Негиз UFC-ге чыгуу үчүн оган 3 ай, 2 ай жакшы дайындалуу керек да. Бизде ондай жагдай болмады. Казахи бәріне төбелесе бердік. Қателік содан болды, біз дайындық дұрыс болмай бардық. Ода үш майдан ит шығыс төбелесі болды. Бірақ ода мені аштықыдан ұттырдым. Кейін екінші бойға Қазақстанға кеп дайындалдым. 2014 апрельде келдім ғой деймін. Апрельде келдім. Осы Қазақстан, Қазақ елінде, осы Алматыда дайындалдым. Әлем Файтерс болды, Ардақ Назыровтың залы қазіргі. Сол Әлем Файтерс залында болдым, өз жерде бір ай дайындық болдым. Содан екінші бойға кетіп қалдым. Ол кезде Лас-Вегаста болды, шілдеде болды, Рамазан айында болды да, ораза айында болды. Ол кезде салмақ түсірдік, бір жағы ораза ұстадық. Сөйтіп жүріп, екінші бой жақсы өнер көрсеттім, бүтін Қазақ елі сондай қолдау беріп отырды, батасын беріп отырды. Жақсы бой болды, бірақ соңғы 30 секундта өзімізден ағартып кетті да. Бразилияға қолдан түсіп қалдық. Қол ауырту тәсілмен түсіп қалдық та, содан жеңіс болды. Бірақ ол кезде жақсы сыйлады. $70,000 сыйлады. Сол кезде ең жақсы өнер көрсеткендер қатарында болдық. Қатты бой болды, ол бойда. Кештің жекпе-жектерінің бірі дейсің. Оның ішінде үш адам ғана сол күні болын салдық, соның ішінде мен кіріп кеттім. Өйткені ол күні жекпе-жек өте тамаша болды. Үшінші бойды сол лешала екі айдан кейін қайта беріп жіберді, олар екінші бойды беріп жіберді маған. Сонда бір жылдың ішінде үш бой өткіздім UFC-де. Негізі UFC-де бір жылдың ішінде үш бой өткіздік. Балалардың бәрі болмады, екі бой сондай жасайды да, бізге ататын үш бой беріп жіберді. Сонда төртінші бойды және беріп еді, сонда мен шықпаймын дедім. Өйткені ол сен шыққанда дайындық болмаса, ол пайдасы жоқ та, отыра бересің. Бір жағы намысың кете береді, бір жағы дайындық жоқ. Шыға берген мәнсіз емес та, ол UFC-ге шығу болмай, ары қарай жүру қиын да. Оның жолы ұзап өте. Ол үшін Америкада көп деген дайындықтар болу керек, сол жақта жату керек. Біз барған жердің бәріне бір айдан ғана дайындық болды. Кемшілік сол болды, біз әйтпесе басқалардың ешқандай кемшілігіміз жоқ біздің. Бір кемшілігіміз бізде қазақи көп дайындыққа көңіл бөлмейміз, қонақ жайымыз бар, көп жерде қонақта болып қаламыз, уақыт режимі дұрыс болмай қалады. Содан ғана қателік деймін мен, әйтпесе UFC-ге деңгейінде бізден ешқандай асып тұрған ештеңесі жоқ, бүтін мемлекет оқшаш, тек сол режим деңгейден ғана ұтып отыр олар. Бапкердің қателігі шығар сенің, иә? Тұрақты бапкер болмады да, бапкер болмады, тұрақты жанымда дұрысындай балалар болмады. Мысалы қазір Хабибтер, Дагестандар бәрі бір ұйым болады, бір өздері бәрі бір немене топ болып жүр да. Сондай дайындықта болғанда онда көмек жақсы болады да. Бізде ондай болмады, мен жеке дара шығып кеттім. Былайша айтқанда жалғыз қазақ төбелесіп қой жүрді, ешкім қасына көмек үшін болмады. Тек залдарда дайындаламын, олар да бір ақ уақыт, аз кезде бір ай дайындайды, сонымен кетесің. Сол жайды ғана бізде UFC-де қателік сол енді. Ол Хабиб болса, ол бүтін Дагестан балаларын UFC-ге кіргендерін бәрін жинап алды да, Америкада жатты. Мен қанша жыл, 3-4 жыл болды. Тек демалысында қайтпаса, қалған уақытта сол жерде жатып дайындалады. Сол нәтиже алды, бүтін Дагестан әзір алдын қорымға шығып алды, бәрі UFC-ге кіріп алды. Бір адамның арқасында қаншама адам кіріп кетті. Бізде қазақ балаларын сөйтіп жатып көріп, мысалы Дамир шықты, үш майдан өткізді, ол қашып кетіп алды, әзір келіп алды да жүр. Россияда жүр, Қазақстанда айналып жүр ол. Ол болмайды бізге, ол сөйтіп жату керек. Америкада кірді ма, Америкада Дамир жату керек, или жалғас жату керек, қасында жастар жинау керек. Жинап сөйтіп бір топ болып, үйім болып, онда ауыз бірш болса қазақ небір ағалар бар, қолдайды, олар көмектеседі. Сөйтіп жату керек та, нәтиже шығару керек. Сонда ғана біздің қазақтың болашағы бар да, поисқа жақындайды. Әйтпесе мен UFC-де ойлаймын, енді егер өз бытырап жүре берсе, балалардың бәрі қайтып кетуі мүмкін, UFC-де мен құсап. Қазіргі енді келе жатқан жастарға да айтатыным сол, осы қателік болмау керек, ұйым болу керек, бір топ болу керек, жақсы орта болу керек, сөз жүре дайындалу керек. Ауыз біршілік болу керек. Ауыз біршілік бірінші орында. Сөйтіп қағаз жүзінде жақсы түсіну керек. UFC-ге шыққан екен деп, бірақ менің кейпіме келмегенім жақсы да, жас балалар жақсы жерге бару керек. Америкада жату керек бір екі ай, үш ай.
койдан бир. Өйткен қазақ елінде кейбір айтады, не үшін Америкаға, Таиландқа кетіп қап дайындаласыңдар, өз елімізді неге дайындала бермейсіңдер дейді. Біз өзіміз елімізді дайындаламыз, бірақ тура сол үлкен деңгейге барғанда бізде жетіспей қалатын да, сол болып қалады да. Өйткен бізде бұл жақта әлі ондай Америка, Таиланд сияқты дамыған жоқ бізде. Витаминдары, тренерлері, дайындау жағы бәрі үлкен деңгейге барғанда өзің білесің, қай жер қаншалық дәрежеде екен. Бізге Азияда болсын, осы Еуропаға көлемінде алуы мүмкін, бірақ Америка сияқты, UFC сияқты деңгейге шыққанда біз білініп қаламыз. Қателіктеріміздің бәрі шығып қалады сол жерде. Ол спарринг қарсылас жоқ, содан шығар ол. Спарринг қарсылас таңдай емес, бізде просто дайындық дұрыс болмайды да. Режим десе, ол жаққа режим қойып тастаған бәрін. Мен өзім Таиландта дайындалдым, Америкада дайындалдым, Нью-Йоркта болдым. Бәрінде қарасаң, режимдер жақсы олардың. Өзім режим қойып тастаған. Әр уақыты бар өзім. Түн ортасын сағат 4-те тұрғызып та дайындайды олар. Қойған. Ал бізде ондай жоқ, біз соңғы уақыт алмасқаннан кейін режим кетеді. Жақын арада қазақ жігіті қытайлық UFC-ге контракта қол қойды деп естіп отырмыз. Сол жігіт жайлы қаншалықты білесің? Мен ол жігіт енді кішкентайынан өзіміздің алдымызда өсті. Өзім ауылдасым, байқында өзім бауырым. Олар біз кішкентайынан алдымен ворлик дайындадық күреске. Содан өскеннен кейін ол ішкі Қытайда жақсы тренерлерге шығып жүрді ғой бала. Өзім де біраз дайындалды балалар. Және де қасында балалар болды, қазақ балалар. Олар Шанхайда UFC-дің өзінің ұйымы құрылды жақында. 2-3 жыл болды міне. 5-ші жыл болады ол ұйымы құрылғанына. Арнайы сол жерде мықты өскен балаларды дайындайды да, Шанхайда UFC-дің өзінің үлкен залы бар, өздерінің спорт залы бар, дайындау UFC-ден қойып тастаған. Сол жерден өздері промоторларға салып дайындап шығады да, содан жақсы шыққан балалардың бәрін UFC-ге жіберіп отырады. Содан Сайрам бауырымыздың осы немесі тәлей келді да, әйтпесе 5 қазақ барып қатысқан, ішінен Сайрам талданып шықты. Бәрін жеңіп шықты. Кезінде өзіміз де сөйтіп талдаған. Дана вайптар бар, және UFC-дің промоторлары өздері келіп, көріп, жарысымызды көріп сол майданда сонша миллиард ішінен мен талдап алып шыққан. Бұл кезде мен 35 жекпе-жек өткізіп, біреуінде де отырмай тұрдым. Бәрінде жеңіс болды. Соңғы жеңісімді олар көрді. Азияның поясын алдым, оны көрді. Содан кейін сразу маған контракт берді. Бұл бала да сөйтіп шығып келеді. Бұл бала да жеңіс көп. Үлкен жарыстан көп дегенде 20-30 бойды ол бала өтті. Өйткені екеумізде талай Кунг файт деген ең үлкен Қытайда немене бар, Аргенса. Сонда осы бала екеуміз бірге шыққанбыз. Ол өзіміз бауырымыз бірге жетіп, ол да чемпион аталды. Көптеген Қытайдың Аргенсаларының бәрі чемпион алып жүрді. Оны енді көз көреді ғой чемпионды, нағыз күшімен келе жатыр да. Енді ары қарай бұған да тура мен сияқты жол ашу керек, жақсы жерге дайындалу керек. Қуанып жатырмыз енді, бір қазақ шығып жатыр бауырымыз. Мен артымнан Қытайдан шықса да қазақ болып қайдан шықса да бір қазақ шықса қуанатын болды қазір UFC-ден көрейік деп. Ол жігітпен жалпы хабарласып тұрасың, сөйлесіп тұрасың? WeChat-та хабарласып тұрамыз күнде. Бауырымызға құттықтап айтып жаңағы сөйлесіп тұрдық. Жаңа өзің айтып кеткен өзіңнен өткен қателіктердің бәрін солай түсіндіріп айтып жатырмын бәріне балаларға. Қазақстанда келіп тұрып жатқаныңа қанша жыл болды? Және Қазақстан азаматтығын алдың ба? Мен Қазақстанға келгелі 2014 апрельдің 1-ші күні келген. Тура UFC-нің 2-ші бойына дайындалатын кезде осы Қазақстанға келдім. Тұңғыш өттім. Ол кезде Қорғас шекарасынан өттім. Қорғас шекарасынан өтіп кеттім. Қазақстан таможнясына өткеннен кейін көзіме жас келді. Екен ол бір түрлі патриот болды да, денем сондай кең жерге жеткендей болдым. Мен өте өзім сөйлеп жылағым келді, сондай қуанып өттім. Бірінші дүкенге 2014. Ана патриот енді жоқ деймін, енді көзге жас алып сондай қазақ елін сағынып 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 қалған жерде тура 2014 өткен кезде сондай бір сезім болды. Енді бірінші рет өтіп отырмын, сондай көрдім дала, кең даланы көріп, неше жылдан бері іште тығылып жатқан армандар жатқан, өзің туған жеріңе келген деген басқаша болады.
миллиардтың ішінде жүрдік, өйткені біз қысылып сонша адам өте кетті. Шанхайда, Шиян деген Гуанчжоу деген жерде көрінді адам өте көп қысылып жүрді. Сол жерден бері келдік та қорғасынан өткеннен кейін сахараға келгендей болдық. Өзіміз еліміз сондай границасына 2014-тен бері келіп дайындықта болып жүрдім. Бой Қытайда болады, сол жаққа барамын, бойға қатысамын, қайта келемін. Осы Алматыда тұрдым көбінде. Сол 2016-тан бастап осы жақтың границасына бердім, осы жақта тұрақты болдым, көшіп келдім. 2017-де Қытай жақты қысты біраз, ұлттықтарды сондайлар болды. Ол жақ өздерінде болды, сондай біздер өзі 2017 Қазақстан миграциясын алып алдым. Ол жақтың азаматы ретінде Қазақстан өз еліміздің азаматы болдым. Содан біраз Қазақстанда Алматыда тұрып отырмын. Көп жылдар бері Қазақстанда тұрып жатсың ғой енді. Жалпы қазір Қазақстан спортында саясат бар ма? Спорт пен саясатты араластырғанда спорттың өзі бір саясат қой. Сол спортпен айналысып, сол спорттың деңгейіне жетіп, көпті желбіретіп, бүтін дүниеге мемлекетке танытсаң, соның өзі саясат. Соның өзі бір спортшы бір мемлекетті бір немен көтереді. Ол ең үлкен саясатты. Мемлекеттік саясат араластырып келеді. Мысалы Қабиев шықты, бүтін Дагестан көтерілді, ол да саясат. Бүтін Россия көтерілді, Конор екеуі төбелескенде. Соның өзі саясатты. Біз саясат сол жағынан көтеруіміз керек та. Негізі. Ол басқа мемлекет ішіндегі араласуға кетпеу керек. Біз дүниеге өзіміз спорттың деңгейіне шығуымыз керек. Сол жерін танып, сонан кейін біз өзіміздің саясатты көрсету керек дүниеге. Қалай екенімізді. Сол арқылы жастар өседі. Сен негізі спортшы, саясаткер бола ма? Қазіргі бізде бірнеше спортшылар сол саясатқа араласқысы келіп жүр ғой. Жалпы бола ма олар? Бірдеңе шыға ма оларда? Ойлаймын енді спортшы өзінің спортының саясатымен жүру керек та. Ол спорттың деңгейін ғана айтамын, шықтың ба сол деңгейде халықтың алдында сүйкімді спортыңмен чемпион болып жүре бер. Енді саясаттың адамы бар да, оны ол саясат ойнайтын адам бар. Ол қаламгер өзінің сол саясатпен өмірін соған арнаған адам болады. Енді сол адамдар саясатпен жүргізе берсін да, спортшы спортты жүргізе берсін, жап жақсы. Сол халықтың алдында жақсы болып жүрсе деймін, сөйтіп. Ол спортқа араластың, ол қаламның ойыны ғой, ол спортта саясат. Мен спортты салыстырамаймын, спорт бөлек өзінің алдындағы саясат деп деңгейге шығатын. Ал саясаткерлер ол өздері қаламмен ойнайды. Ол саясаткерлердің саясатына біз кіріп, спорт үшін өзім болса, олармен ойнап бола алмаймын деп айтамын, спорт. Саясатқа кірісіп, былай істей алмаймын. Спортшы саясаткер бола алмайды. Бола алмайды, меніңше. Ол түбі жаманат болып кетесің. Онда сүйкімді болып спортыңмен сол чемпионыңды алып жастарды өсіре бер болды. Қазақстан спортында мен 2016-тан бері көріп жатырмын бұл жақты. Біз спортта саясат көріп жатқаным жоқ бұлай Қытаймен салыстырғанда. Бізде көп нәрселер әлі орнына қойылмаған. Спорт жағынан келгенде әлі дамымаған деп ойлаймын бұлай. Өйткені қалай ойласам болады, өйткені бізде Қытайда болса, Қытай елінде жүрген кезде спортта бір бойға шығусын бізде долгер болады. Долгерге отырамыз, ортада менеджер болады. Менің бастық болады, сол тренировка залдың бас немесе алқасы болады. Солардың бәрі әрқандай бойға шығу үшін бізде контракт болады. Егер контракт жоқ болса, бізде бойға шыға алмаймыз өзімізді. Қытайда сол тізім қойылған. Ал Қазақстанда бізде жоқ ондай контракт, ештеңе жоқ. Бара төбелесіп балалардың ақысы қайда қалды? Олардың сонша қан болып төбелескендегі ақшасын да көрмейміз. Тиындарын да дұрыс ала алмайды. Ел тренері жек кетеді, ел бастығы жек кетеді. Сондай болып тұр да бұл жақ. Ал Қытайда болса, ол бәрі түзім, бәрі заңдастырылған, бәрі қағаз жүзінде. Қағазбен отырасың, сен спортшы қанша процент ақшаңды аласың кейінгі бойдан. Тренер қаншасын алады, бастық қаншасын алады. Сол Аргентинаның өзі налогына қанша тартып қалады, үкімет налогына қанша тартып қалады. Бәрі жазылады, процентімен бәрі қағаз жүзінде. Өз бойға төбелескеннен сондай контракт бар бізде. Ертеңгі бала мертігі мүмкін, мертіккенде оған кім жауапты болады? Сол агенция ма, үкімет па? Соның бәрі жазылады ол жерде. Ол жерде егер бір бала мертігіп қалса, егер сол бойда, оны үкімет көтереді. Үкіметтің сақтандыру немелері болады, олардың қаржысын бәрін сол договорда болады, төлейді. Олар қомақты қаржы береді. Бізде білмеймін, бұл жақта бір
мертігіп, лай қомақ, ақша мен, не тағыр деген көргім жоқ әді. Спортсмендер мертігіп қалады, қолдар сынып қаса, кетіп қала береді, ой, мен жерім сынып қалады, бұл ертең қазақ еді. Ол келмейді, бізде қағаз жүзінде болу керек бәрі. Егер бір спортшы жараланса, соны үкімет көтеру керек, сол қағазды апарып төгергенше, елі сол компания көтеру керек. Елі өзім көтерем деген қағаз болады да, мен өзім мертіксем, өзім көтерем деген. Қазіргі күні жақсы организациялар болып жатыр ғой. Бұл жерлерде контракт бар. Жалпы олардың контрактыларын көрдің бе сен? Контрактарын көрген жоқ, өйткені мен Қазақстанда договормен ешкіммен контракт жоқ, отырған да жоқ, төбелескен де жоқ. Қазіргі организацияларда жақсы кәдімгі контрактымен, бірақ ол жерде не жазылғанын әлі білмеймін. Е, солар әрбір контракт өздеріне ашық жарияламаса да соны көру керек та, білу керек. Мысалы, сен контрактың қалай өте ме, өтпей ма, заң жүзінде ма, жоқ емес па, оны білу керек та. Әр спортшы өзінің контрактын білу керек. Кіммен жасап жатыр, қайсы әрекеттермен жасап жатыр, неше тиын қанша беріп жатыр. Мысалы, өзіміз 2007-2008-ден бастап контрактпен төбелесіп жатырмыз, контрактпен отырмыз, менеджеріміз бар, мені сол жаттығу залдың тренеріміз бар, солар контрактке кеп көрсетеді. Мына бойынша, мысалы, $2000, $2000, $10,000 айтып жатыр. Біз мұншасын тартамыз, үкіметке налог мұншасын алып қалады, ал сен бойыңа өзің мұнша ақшасын аласың деп көрсетеді. Содан кейін өзің еркіңмен береді, осы контрактке қол қойсаң, ертең кел, ойланып. Үйіңнен сұра, достарыңнан сұра, егер мына контрактке қол қойсаң, қой, ертең бойға шық дейді. Осы жақта да сол жағын заңдастырса деймін, барлығын көретіндей болса, бәрі білетіндей болса. Әуелі бізде Америкада UFC төбелескен кезде мен өзім контрактімді Facebook-қа, YouTube-қа салып отырады. Бүгін Жұмабек мысалы $60,000 төбелесті. Ашық түрде. Ертесінде елдің бәрі шу өтті. Қытайдың немелері, бүгін Жұмабек қалай $70,000 қойды, жеңіліп қалса деп шу болды. Сол сияқты ашық айтады да, UFC-де бәрі мысалы бүгін Хабиб $2,000,000 алды, ашық шығарады да. Оны көрген бала үміттенеді, мұндай ақша алып жатса біз неге дайындалмасқа, өспеске деп. Бізде де сондай, мысалы бізде Қытайда шығарады, Қытайда айтады $150,000 бойлар бар бізде. Мысалы осы жақында ғана мен бір оқушым болды, Құрманжан деген, $150,000 алды бойдан. 10%-ін үкімет тартып алды. 90%-ін алыпты, бәрі қуанып жатыр, құтты болсын оқушым, мұнша ақша алып жеңіпті деп. Сол сияқты бір шығып отырады да, ашық түрде керек қой. Ал негізі бізде контрактты беріп жатыр бәрінде. Мүмкін бірақ біз білмейміз қанша алып жатыр спортшылар. Мысалы көрмейді, балалар да білмейді. Ол ашық болған жақсы да, контракт ашық болған жақсы. Ол ертеңгі сол аргенсияға да жақсы да, шығарып отырады. Бүгін мына бала мынша алды, мысалы чемпионатты мынша алды. Бәрін шығарып отырады. Бізде құр айтады, автобус алып, таңалтын алып, ол автобустың бағасын да білмейміз, сеңізден білмейміз. Сол сияқты да. Қазіргі Қазақстанда дамып жатқан организациялар туралы не ойлайсың? NFC бар, Octagon бар, Bushido бар, Алаш Прайд. Енді Алаш Прайд болса, ол ертеден келе жатыр да. Одағы балалардың бәрі әзір чемпионатқа шығып жатыр. Жақсы-жақсы аргентиналар жүр. Енді олардың балаларын енді қайшықта чыңдалып шыққандар да, үлкен балалар. Енді жас балалар еріп келе жатыр. Алаш Прайд енді ертеден болған соң олардың аты біраз жоғары. Енді кейін шығып жатыр Найза, Ақтау жақта тұрады. Найза ода жақсы шығып жатыр, балаларын көріп жатырмын, жақсы төбелесіп жатыр, жастарға жақсы емдеп отыр да, орта. Октагон да өзінің Алматыда өтіп жатыр, ранжіп жатыр, олар да жақсы. Жалпы жаңа үлкен промоушендар туралы айттық енді. Осы Алматы қаласының ішіндегі клубтардың өзін айтайық, кішкентай клубтар бар ғой. Солардың көбісі үкіметтің қарамағына өтпеген. Балдар чемпион болса да ақша алу керек қой негізі. Әр тренер үкіметтен ақша алу керек. Үкіметке тіркелу керек. Үкіметке тіркелу керек барғайсы. Сол жайлы білесің ба, қалай? Енді клубтар жақсы түсінген, бірақ клуб көп Алматыда. Енді мындай нәтиже шығып жүрген балалар болса, клубтар енді үкіметке тіркелген дұрыс деп ойлаймын. Өйткені тіркелсе оны біліп отырады да, қайсы клуб екен, кімнің баласы екен. Қай тренер қандай тіркелу арқылы үкіметтен және қаржы алуына да болады. Ол үкіметтен кейбір қаржы бермейді клубқа деп ойлап қоямын, жүрген болмын. Негізі үкіметке тіркелсе үкіметтен бөлінген қаржылар бар, оларды соны өзі жүгіру керек та, соған біраз тіркеліп сол жайлы қаржы жайлы жүгірсе үкіметтен қаржы беріледі. Енді үкімет әзір қолдап жатыр ғой, бүтін клубтарды қолдап жатыр, жастарды, рухани жаңғыру бәрі соның ішінде ғой, жастарды. Енді тіркелмегенін дұрыс деймін, тіркелсе
Onu da bilemiz. Kim boska bilet, kays klub bar eken, kay jerde kim dayındap atır, kimin ballary bäri çykyp turat. Ertengi boyga bir jerge çykatyn bolsa da tawıp alyga bolat da kay zalda eken. Касол трафик тиркелмегенин аркасында бир жигиттер мыкты болуп кетип баратса, башка тренерге өтүп кетет, немесе акчага сатылып кетет. Сонун бар содан шар, э? Экөө содан болуп отурго. Сонун тренер эчтеңе ала алмай калат, э? Алар дайындайт кетип калат. Мен аларга эчтеңе жок. Өкмөттөн бөлүнгөн акчада башка жака кетип калат эртең менен. Эгер тиркелсе, сонун өзүнө түшүү мүмкүн да. Өзүндө болот андай айта, тиркеп коёт балдарын. Өздөрүн клубтан тиркейт. Кытай жактагы маселе ал жакты дурус чечилген ба? О, Кытайда тиркелмесең аша алмайсың. Эртеси бар жооп тастайт. Кытайда тиркелмөө деген нерсе жок. Кытайда баары кичкентай клуб болсо тиркелет, эки адам дайындаса тиркелет. Ол өкмөткө тиркелмеген зал ал жакта ашылбайт. Ал жакта заң өтө катты. Биз сыяктуу эмес. Осунун баарын реттөөгө жаңгерлик өнөр ассоциациясы ашылып атыр. Жалпы ал тууралуу билесиң ба? Мен билем, мен жаңгерлик ассоциациясы жакында ашылып, осындай эмне жатыр дейди. Эстип атырбыз. Өстүп көптөгөн өкмөттөн колдоолор болуп атыр дейт. Эми сол жагынан сол жаңгерсиз ачылганда жакшы мекен деп отурмун бир жагы. Өткөндө ар кандай немеде өкмөттөн бизге мындай каржы жагынан көмөктөшөт деп ойлойбуз. Өткөндө ошол кишилерге карап отурмуз негизинен. Бизде азыр АФЛ деген организация бар. Аны көп адам билмейт айлы. Эч кандай жарыс өткөзгөн жок. Сен сонун башчысы экенсиң. Жалпы анын жоспары кандай? Курулу максаты кандай? Сол тууралуу айтып берсең. Биз АФЛ-ды 2018 курганбыз. Одан бир 3 жыл болуп калды, 2 жыл ашып калды. Бирок аны биз ашык немеге көп чыгармадык, өткөн ал организацияны биз үлкөн организация болду. Ал бүтүн Азия көлөмүндө осындай бой өткөзөмүз, жарыш өткөзөмүз деп курган. Оган өзүбүздүн Кытай элинен сол жактан көптөгөн организациялар кошулуп, аларда кетип бирге бой өткөзөтүн болуп ашканбыз. Ага мына чек араанын мына аурудун кесиринен мине 1-2 жыл болду. Азыр токтотур, энди баштап энди кыймылдайык деп атырбыз. Сону жумуш иске асырабыз буюрса. Ода бүтүн Азиянын балдары болады. Азия көлөмүндө бой өткөзөмүз. Үлкөн организацияга курабыз. Сол аркылуу Европага чыксак, UFC-ге чыксак дейм содагы балдар. Ола тек Казакстан гана эмес, ол Азия көлөмүндө бирок болот. Корейсин болот. Кыргыз, өзбек, өзүбүздүн Казакстан, ар мемлекеттен курулат. Мына Кытай элинен сол көлөмдө дайындайбыз, сол көлөмдө үлкөн бой өткөзөбүз. Соларды итерип Европага чыгарабыз, Европадан ары карай UFC сондай үлкөн организацияларга кетсе дейбиз балдар, содон чыккан балдар. Жоспар сондай. Жоспар соган жасаганбыз, эми кыймылдап атырбыз буюрса. Ал уюм жалпы кай жактан каржыландырат? АФЛ-де энди өзүбүз сол Кытай жактан ал жактан бизге 300 балага келисим берди. Ал жака 300 бала керек болуп атыр, мыкты организациялар чыгып атыр. $150,000 организация болуп атыр. Соган биз осо АФЛ-ге балдарды Азиядан жыйнап сол жакка азыр келисим болуп коюп, энди алардын контрактка келсе отурайык деп атырбыз. Балдарды жыйнап сол жакка чыгабыз деп жүрбүз. Энди сол жактан үмүт болуп атыр бизге азырчы. Куат Хамитов, Бейбит Назаров, Айбек сияқты жігіттерді Қытай жақтың промоушендарына тартқан сен дейді, рас па сол? Иә, 2016-2015-тер соларда сол жақта WBK деген промоутер мықты болып тұрды. Соған тарттым, Айбек те жақсы бой көрсетті, ол жерге барып. Бейбит Назаров та барып жақсы көрсетіп жүрді, жүрді. Қазақстан балаларымен Қытайда біраз танымал болған балалар сол. Негізі Куат Айман көп танымал болып, ол жақтың бүтін Қытайдың түркілеп тұрған чемпиондардың бәрін нокаутпен кетіріп отырды. Сонан ол жақта біраз шу болды. Содан сол промоутерден жақсы төбелесіп аттық. Кейін келе промоутерде былай бір қалжың әңгімелер болды. Сол промоутер біраз бізге ақша қарыз жоқ қалды. Өзіме Куат Айманға Қазақтарға Қытайлар қарыз болып қалды. Қарыз болып қалды. Сонымен ақшамызды бере алмай қалды. Әлі сол промоутермен андамда звондап сөйлесіп қоямыз, қашан бересіз деп. Сонымен елдерге қалжыңдаймын. Қазақстан, қазақ елі Қытайға қарыз дейді, ал Қытай елінде промоутерлер бізге қарыз, қарызды бермейді. Біз олардан қарыз ала алмай отырмыз деймін де. Ал Қытайлар бағын қарыз отыр деймін де промоутерлер. Сондай бір әзіл болып кеткен.
Өзің енді жекпе-жекке жалпы қашан ораласың? Алдағы жоспарларың туралы. Қайда дайындаласың? Қашан шығасың? Алдағы жоспар болса, бұйырса Америкаға виза тосып отырым. Ашылса Америкада бір жыл ма бойы сол жерде дайындықта боламын. Соған жақсы болса, сол жақта промоторлар шақырып отыр. Беллаторда менеджерім сөйлескен, олар да шақырып отыр. Ол үшін мен формаға кіруім керек. Өйткені біраз уақыт демалып қалдым мен. Аяқта травма болып демалдым. Бәрі жақсы болды. Енді бастайын деп отырмын. Бұйырса формаға қалай кіремін, солай шығамын. Қазақ елінде де, өз елімізде де, Алматыда бір өнер көрсетсем деймін. Ол Алматыда өнер көрсететіндей бір организациялармен сөйлесіп отырған жоқсың ба? Әргесі болады шығар, болмаса өзіміз осы Азия промоторында болатын шығар, Афелде. Ха, осы Афелда жекпе-жекке шығасың. Ал жақсы онда, жұмеке. Бұйырса, болашақта қайтадан UFC-де көрейік сен, жеңістеріңді көрейік. Бұйырса. Еліміз аман болсын. Өстіп, денсаулығың мықты болып жүре бер. Рахмет саған. Жақсы, рахмет.